Өңірге шетелден көптеп мал әкелінеді. Сырттан келген асыл тұқымды жануарларды күтіп баптау оңай шаруа емес. Мамандар бірқатар дүниеден хабардар болуы керек. Бүгін осы мақсатта солтүстік Қазақстан мал және өсімдік шаруашылығын ғылыми зерттеу институтында мал дәрігерлеріне бас қаладан келген мамандар аталған тақырыпта семинар өткізді. Өздеріңіз білгендей, қазір біздің облысымызға шетелден көп мал әкелініп жатыр. Ол шетелден келген малдардың аурулары да өзгеше. Мынау аурулардың алдын алу сол шаралар басқаша, сондықтан сол жөнінен бізге мынау Астанадан арнайы профессорларды шақырып отырмыз. Сол үш профессор келіп отыр, олар осы мал дәрігерлерімен енді кездесу өткізіп осындай оқыту семинар өткізіп жатыр. Семинарға өңірдің түкпір-түкпірінен 30-ға жуық мал дәрігері келіп отыр. Оларға теориялық дәріс берушілердің бірі Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеті ветеринариялық медицина факультетінің профессоры Алтай Үсенбаев. Осы өңірдегі мал шаруашылығы, оның ішінде сауынды технологиялар жақсы дамып жатыр ғой. 38-ге жуық жаңа ұйымдастырылып жатыр фермалар. Енді солардың мұқтаждарын білуіміз керек қой, және де тығыз байланыста болуымыз керек. Жалпы оқыту семинары қос күнге созылады. Бүгін қатысушылар теориямен құлақтанса, ертең шаруа қожалықтарына барып практикалық негізде жұмыс істейді. Ақжүз Мұқатай, Вадим Ударисов, МТРК.